1998 жыл, Жапония. Кіп-кішкентай бөлмеде тырды жалаңаш бір ер жігіт ұтыс карталарын ашып отыр. Оған бұл бөлмеден шығуға тыйым салынған. Ол көптеген сынақтардан өтіп, 1 миллион йен жинаса ғана еркіндікке шыға алады. Бұл шоуды 17 миллион халық бақылауда, бірақ шоудағы жалғыз қатысушы бүкіл елге танымал екендігін білмейді. Жапондық ойын шоулары өздерінің ерекшелігімен, қатыгездігімен бүкіл әлемге танымал. Такеши сарайы деп аталатын шоуды көпшілігіңіз көрген шығарсыздар. Онда ұл аралардан қашқан жапондықтар түрлі сынақтардан өтуге тиіс. Тағы бір мысал Сасуна Дампа шоу. Бұл шоуда еріктілер бір сәттік атақ үшін өз денсаулығына қауіп төндіруде. Африкадан Еуропаға автостоппен жету, қолдан қайық жасап, жансыз аралдан аман шығу, немесе сіздің сүйікті бейсбол командаңыз жеңген кезде ғана тамақ ішу. Бірақ бұл сұмдық шоулардың шарықтау шегі жүлделер марафоны деп аталатын шоу болған. Ендеше біздің оқиғамыз қалай басталды? '98 жылы Жапония экономикалық құлдырау үстінде. Тауарлар мен қызметтердің өндірісі азайған кез. Шағын және орта бизнестің экономикалық құлдырауы өтелуі үшін елде купондар, акциялар мен түрлі ұтыс ойындарының даңқы басталды. Журналдарда түрлі ұтыстарды ұтуға болатын ойындар көп. Шет елге саяхатқа арналған билеттерден бастап, бір бөшке сәкеге дейін. Бөлмеде 20 бастауыш күлдіргі актер жиналды. Содан кейін шоудың қатысушы болатын бір адам кездейсоқ таңдалады. Тағдыр Тамаоки деген 22 жасар жас жігітті таңдады. Продюсерлер оған: "Сен жолы болғыш адамсың және осы сәттілігің саған қажет болады" деп айтады. Содан кейін олар Насубиді кішкентай пәтерге апарып, экспериментке қатысасын деп мәлімдеген. Насубидің басты міндеті тек осындай ұтыстар арқылы өмір сүруге бола ма, жоқ па екенін білу. Яғни ол киімді де, техниканы да, тіпті тамақты да осы ойындар арқылы ұтып, күн көруі қажет. Ол бөлмеге қамалып, шешініп, ойын карталарын толтыруға мәжбүр. Егер Насуби осы ойындардың арқасында 1 миллион иен, яғни 3 миллион теңге жинаса, эксперимент аяқталады. Ол ұтқан сыйлықтарын қолдана алады. Ал ұтыстың бағасы жалпы ұпайға қосыла береді. Қызық ойын сияқты, ә? Бірақ бұл шоудың неліктен сұмдық екенін сізге түсіндіре кетейін. Қатысушы күніне 10 сағат ұтыс қағаздарын толтырып, жұмбақтарды шешу арқылы өзінің күн көрісіне тамақ, киім кешек, жалпы өмірге қажетті заттарды табуы керек. Олжа қорабында бір күні тамақ түссе, келесі күні дымға пайдасыз журнал түсуі мүмкін. Жалпы сіздің өміріңіз кездейсоқтыққа және сәттілікке тәуелді. Бөлменің өлшемі әжетхананың өлшеміндей кішкентай. Достармен, туыстармен сөйлесуге тыйым салынған. Қатысушы әлемде не болып жатқанынан хабарсыз. Тазалық құралдары жоқ. Іш пысқанда ермек қылатын ойын сауықта жоқ. Қатысушының жалғыз міндеті ұтыс ойындарына қатысып, қажетті сомманы жинау. Жігіттің шын есімі Тамаоки. Бірақ шоудың ұйымдастырушылары оның түр әлпетіне қарап, жер тат... кәдіге, яғни бақлажанға ұқсайтынын байқайды. Сондықтан да оған Насуби лақабаты берілді. Бұл атау оған шыбын нәжіске жабысқандай жабысады. Шоу барысында Насубидің шын есімі бірде бір рет аталмады. Ал көрермендер қатысушының есімін ұмытпас үшін ұятты жерін үнемі кәдінің суретімен жауып отырған. Әлі таңғалуға ерте. Бұл Насубидің абыройына келтірілген ең зиянсыз әрекет. Насуби бөлмеге келгенде жасауға мәжбүр болған бірінші нәрсе шешіну. Ал бұл Насуби үшін өте қатты әсер қалдырған қадам. Жалпы неліктен жалаңаштану Насубиге ауыр соққы болғанын бейне соңында айтамын. Сонымен эксперимент басталды. Бөлмедегі алғашқы күнінде Насуби қажетті олжаларды жинау үшін билеттерді толтырады. Ол бірінші кезекте тамақ пен киім алғысы келеді. Ал алғашқы ұтысын тек 4-ші күні ғана алды. Оған 12 қорап тәтті желе берілді. Арине Насуби эксперименттің басында тамақтандырылды. Насуби күніне бірнеше рет камерадағы кассеталарды ауыстырып отырған. Ал кешке жақын сол басылған таспаларды алып кетуге келген адам оған бірнеше тілім нан беретін. Ал Насуби алғаш рет азды көпті жейтін нәрсе ұта бастаған кезде нан беруді де тоқтатқан. Сынақ басталғаннан 2 апта өткенде ол бір қап күріш ұтты. Ақыры толыққанды тағам. Бірақ оны еш жерде дайындау мүмкін емес. Иә, оның тамақ істеуге болатын ас үйі бар. Бірақ тамақ пісіретін ыдыс аяқ жоқ. Сондықтан Насуби амалсыздан шикі күрішті жеді. Бұлай өмір сүруге болмайтынын түсінген Насуби. Жоқ, ол эксперимент аяқтамады. Ол желе орамасын жуып, ішіне күріш салып, су құйып, оттың жанына қойды. Осылайша ол күрішті қайната алды. 2 аптадан кейін ғана Насуби күш беретін тамақ жеді. Иә, суда қайнатылған, тұзы жоқ қарапайым күріш. Бірақ Насуби осының өзіне қуанышты болды. Себебі 2 апта бойы Насубиді азаптаған ең жаман нәрсе аштық.
Жарайды. Бұл сұмдықтардың жүзден бірі ғана. Ол апталап дұрыстап тамақтанбайтын, кейде тіпті кешкі асқа бір уыс күріш қана жейтін еді. Міне осының барлығына қарамастан шоу басшылығы Насубиді қорлауды тоқтатпады. Мысалы, түсірілім тобының адамдары кейде Насубидің терезесінің жанында көше тағамдарын пісіріп, есін шығарып, дауыстап, айқайлап, сатушы кейпін танытты. Аш Насубиді қорлаудың ең қатыгез тағы бір оқиғасы бар. Оның есігін біреу қақты. Насуби жалаңаш күйінде есікті ашады. Есік алдында дәмі тіл үйрердей, Иса аңқыға Насубиден 1700 иен талап етті. Алайда жалаңаш жігітте бір тиын да жоқ. Осыдан кейін жеткізуші мекенжайын нақтылап, тапсырысты қате әкелгенін айтып, кешірім сұрап, кетіп қалады. Ал тәбеті аш қасқырдай ұлыған Насубидің көңілі түсіп, өзінің күрішіне қайта оралады. Шоу барысында болған мұндай жағдайлар көп. Мысалға, бір адам оған қайта-қайта қоңырау шалып мазасын алды. Байқаудағы жеңісін растау үшін қоңырау күтіп отырған Насуби тұтқаны көтермей қоя алмады. Кейде тұтқаның ар жағындағы адам оған ағылшын тілін үйрену курсын ұсынады, немесе тамақты дәмді жасау жолдары жайлы айтады. Осылайша продюсерлер Насубидің ренжіген түрін елге көрсеткісі келді. Себебі Насуби күлдіргіш болғандықтан ренжіген түрін күлкілі етіп көрсетті және бұл көрермендерге қатты ұнайтын. Бастапқыда ол көңілін түсірмей, керемет сыйлықтар ұтатынына сенімді болған. Бір күні ол консервіленген балық және спагетти ұтты. Бірақ консервіні ашатын құрал, ал спагеттиді пісіретін ыдыс жоқ. Сондықтан Насуби күріш сорпасына оралды. Эксперименттің бірінші айы сәтті өткен жоқ. Ол небәрі 15 000 иен ұтты. Ұтыстың ең құндысы ақшалай шыққан 2000 иен. Ал ақпан айы керісінше өте сәтті өтті. Ол дәмді бұршақ, сондай ақ ақсерке балығын, көкөністер, алюминий құмарадағы сакені ұтты. Шарапты тез арада ішіп тауысқаны таңғаларлық емес. Жабық бөлмеде зеріккен адам өзінің көңілін кез келген жолмен көтеруге тырысады. Сакен Насубидің көңілін көтеріп қана қоймай, тұрмысында да пайдаға асты. Ол темір құмыраны жуып, үстіңгі жағын бөліп, тамақ пісіруге болатын ыдыс жасайды. Ол енді күрішті дұрыстап қайната алады және көптен күткен спагеттиді дайындайды. Барлығына қоса ол алғаш рет ет жеңді. Етті дайындау үшін Насуби оны жай ғана оттың үстінде ұстап тұрды. Насуби 2 ай дегенде алғаш рет тұзсыз, дәмдеуіштерсіз, отқа қақталып жартылай піскен етті жеп қатты қуанды. Қуаныш үстінен қуаныш болып, Насуби көптен күткен затына қол жеткізді. Киім. Енді ол өзінің бүкіл елге танымал болған көтенін жаба алады. Дегенмен қатты қуануға асықпаңыз. Өйткені ол ұтқан киім Мисс Хитомидің киілген іш киімі. Соған қарамастан Насуби іш киімді киюге тырысты. Естеріңізде болса, мен киілген іш киімдерді сататын автоматтар жайлы Жапония туралы шығарылымда айтқан болатынмын. Яғни бұл жақында ғана пайда болған үрдіс емес. 98-ші жылдың өзінде тренд болған. Бұл Насубиге жасалған кезекті қорлық. Оның абыройы толығымен тапталды. Бірнеше күннен кейін Насубиді жақсы сыйлық күтіп тұрды. Ол PlayStation 1-дің дискісін ұтады. Жалыққан адам үшін бұл құтқарушы оттегідей. Бірақ Насубиде PlayStation-де теледидар да жоқ. Содан кейін Насуби жиналмалы велосипедті жеңіп алып, жаттығумен айналысады. Үмітсіздік қарсаңында ол дос табу бақытына да ие болады. Насуби ойыншық итбалықты жеңеді. Оған Бенас есімін беріп, өзінің бақытсыз күндері жайлы айтып береді. Ақпан айының соңында оның ұтысы 90 000 иенге жетті. Ал сәуірде ұтыс аз. Тағамнан оған Ямаучи жиынтығы түсті. Яғни шабдалы түшпәрамен ашшаянан тұратын жиынтық. Сондай ол қызанақ пен шоколад ұтты. Бір күні ол теңіз шаянын ұтады. Теңіз шаяны мен Насуби бірнеше би билеп, содан кейін жеп қойды. Бұл оның өміріндегі алғашқы жеген шаяны. Би туралы айтатын болсақ, бұл Насубидің ойын сауықтарының біріне айналады. Насуби жейтін немесе пайдалы зат түскен кезде жеңімпаз биін билейтін. Сол билер қысқа-қысқа бөлшектерге кесіліп, көрермендер арасында ерекше танымал болады. Былайша айтқанда, сол кездегі TikTok секілді ғой. Барлығы есі кетіп жатқан адамның шоколад үшін билеген биіне тамсана қарады. Сәуірде сондай ақ шаңсорғыш, тіс пастасы мен щеткасын және теледидар ұтты. Бірақ теледидарда ешнәрсе көру мүмкін емес. Әйтсе де ай сәтті болмады. Ол бір апта бойы ешнәрсе ұта алмай, кассеталарды алып кетуге келген адамдарға үмітпен қарап отырды. Бір апта бойы ол тіске басар ешқандай ұтыс алмады. Мамыр айы осы шоудың ең қиын айларының бірі. Айдың басында дәрігер келіп Насубидің қысымын өлшеп, кетіп қалады. Менің ойымша бұл тексеру Насубидің осы айда аман қалуын қамтамасыз ету үшін ғана қажет болған. Бұл айда ол етік, глобус, косметикалық сөмке, кружка, су тазарту жүйесі мен қасық жиынтығын жеңіп алды. Ал тамақтан диеталық шай және тағы да желе. Ешқандай тамақ ұтпағанына қоса Насубидің күріші де таусылады. Біраз уақыт ол тек сумен қоректенді. Аштықта өткізген 5-6 күннен кейін Насуби итке арналған тамақ ұтып алды. 15 күндей ол басқа тағам болмағандықтан иттің тамағын жейді.
Осы тұста бір сәтке тоқтап, шоудың қаншалықты жасанды екенін талқылайық. Неліктен Насуби өзін қинамай, жай ғана кетіп қалған жоқ? Етсіз күріш. Жарай. Бірақ итке арналған тамақ. Бұл сұмдық қой? Өзінің сұхбаттарының бірінде Насуби ешқандай келісім шартқа қол қоймағанын айтты. Яғни оның продюсерлердің алдында ешқандай міндеттемесі болған жоқ. Насубидің шоудан кетпеуіне продюсерлердің берген уәдесі септігін тигізді. Атақ, даңқ және жұлдызды өмір. Егер сен біздің шоуға қатыссаң, танымал боласың. Сосын сені басқа да шоуларға және киноларға шақырады деген уәде 22 жасар жолы болмаған әзілкеш үшін керемет әсер етті. Оған қоса шоуды тастап кетуге Насубиге берілген тәрбие кедергі келтіреді. Шоуды ұйымдастырушылар оған: "Сен жапондықсың, есіңде болсын. Егер біз бір нәрсені бастасақ, онда біз соңына дейін барамыз. Ата бабаларымыз берілмеген, және сен де берілме" деп қайрап салады. Шоу атақты бола бастаған кезде Насуби келісім шартқа қол қойған болса керек. Себебі оның қолжазба күнделігі елге жариялана бастады. Ал мұндай нәрселер автордың рұқсатын талап етеді. Шоу басшылығы осы қолжазбаларды алу үшін Насубиді алдап, келісім шартқа қол қойғызды деген пікірде бар. Салдарынан бөлменің ішінде болып жатқан, түсіріліп жатқан барлық әрекет шоу ұйымдастырушыларына тиесілі. Оған қоса келісім шартта, егер Насуби шоуды тастап кететін болса, көптеген айыппұл төлеуі қажет деп жазылған. Бұл Насубиді бөлмеден шығармай ұстауға тағы бір қысым түрі. Енді шоуға оралайық. Шамамен 2 апта бойы ит тамағын жегеннен кейін Насуби 10 келі күріш ұтып алады. Бұл ұтысты көрген Насубидің көзінен жас шықты. Насуби үшін шілде айы өте сәтті ай. Ол етті пісіруге арналған пеш пен азнаулық ет ұтты. Ол сондай-ақ энергетиктермен нори балдырын алды. Күрішті осы балдырға орап, анигири тағамын жасады. Сондай-ақ шайнек және Хера Усарекидің суретін ұтып, қыздың бейнесіне қарап қуана ұйықтайды. Бірақ түн ортасында оны продюсерлер оятып, дыбыс естірмейтін құлаққап кигізіп, көзін байлап, 5 сағаттай көлікпен алып жүріп, қаланың бір жеріне әкеледі. Тура сол баяғы бөлме, сол баяғы ұтыстар. Продюсерлер Насубиге, "Сені көп сыйлық ұтуға болатын сәтті бөлмеге әкелдік" деп айтады. Шын мәнінде бұқаралық ақпарат құралдары осы қорқынышты эксперименттің орны туралы біліп, бөлмеге кіріп, хайп үшін Насубиден сұхбат алмақ болған. Себебі бұл шоу сол жылдары бүкіл рейтингтердің жоғарғы сатысында тұрды. Енді шоудың қаншалықты керемет болғаны туралы сөйлесейік. Ай қайдағы керемет, сұмдық емес пе деп сөгуге асықпаңыздар. Мен жалпы осы шоуды ойлап тапқан адамдардың данышпандылығы, табыс табу жолдары туралы айтып отырмын. Негізінде бұл шоу болашақта болатын трендтердің барлығын орындап тастады. Әрине, адамгершілік тұрғысынан өте нашар шоу. Бірақ табыс табу, жарнама жасау сол коммерциялық жағынан өте керемет шоу. Мысалы, қазір атақты болып жатқан Қытайдан келген тауарларға шолу немесе түрлі ойындардағы сыйлық қораптарын ашу. Тіпті бұл шоуда алғаш рет ойын стримінде өткізген. Бірақ бұл жайлы кейінірек айтам. Елестетіңізші, 98-ші жылы бір адам түрлі қораптарды ашып, өз эмоциясын камераға көрсетіп, күлкілі билер билеп, түрлі интригалар тудырады. Осы трендті қазіргі ютуберлер қайталап жатқан жоқ па? Алайда Насуби өмір үшін күресті. Қазіргі ютуберлер тауарларды өз арналарында көрсете отырып жарнама үшін ақшалады. Дәл осыны шоудың продюсерлері де жасаған. Сіз Насуби расымен де түрлі тауарлар ұтып алды деп ойлайсыз ба? Егер расымен де солай болса, Насуби тез арада керекті ақшаны жинауы мүмкін еді. Немесе еш нәрсе ұта алмай, аш қалар еді ғой. Жалпы тепе-теңдік болмас еді. Осы себепті жоба ұйымдастырушылары ұтыстың санын және түрін қадағалады. Сондай-ақ шоу арқылы қыруар ақша жасады. 17 миллион адам қарайтын шоуда жарнама жақсы өтеді. Ал тауарға шоудың басты қатысушысы жарнама жасаса тіпті керемет. Насуби кез келген затқа қуанды. Әрбір тауардан расымен де ләззат алды. Белгілі бір өндірістің күрішін рахаттана жеді. Ол өзі білмей, бүкіл елге жүздеген жарнама жасады. Бұдан керемет жарнаманы ойлап табу мүмкін емес. Ал түсірілім үшін бар болғаны бір бөлме, бір камера, бір микрофон ғана қажет. Екінші пәтерге көшкен кезде түсірілім камерасы да жаңартылды. Бұдан бұлай камерадағы кассеталарды ауыстырудың қажеті жоқ. Енді Насубиді тікелей эфирде көрсетуге де болады. Жалпы бастапқыда Насуби шоудың қалай болатынын білмеді. Оған айтылған ақпарат бойынша бұл шоу емес, нағыз эксперимент. Эксперимент біткен соң Насуби барлық видеоларды көріп, керек емес жерлерін қиып тастай алады. Ал егер фильм қызықсыз болса, таспа өшіріледі деп айтылды. Насуби болып жатқан оқиғалардың барлығы тікелей эфирде жүретінінен хабарсыз еді. Көрерменнің Насубидің өміріне қаттырақ қызығуы үшін оның күнделіктері кітап ретінде шығып отырды. Ақыр соңында оны сауатсыз жынды етіп көрсету үшін күнделіктеріндегі жазбаларға әдейі қателер қосылған.
Сонымен 98-ші жылы арна продюсері тікелей эфирді қосты. Насуби енді ғаламторда. Бірнеше адам 24-7 Насубидің әуретін жауып отырды. Ал Насубидің шоуын тәулік бойы интернетте 1 миллион 600 мың көз тамашалады. 98-ші жыл үшін бұл керемет көрсеткіш. Тек бір сұрақ. Насуби бұның барлығын білмеді ме? Жауап сізге белгілі шығар. Ол бүкіл әлемнің алдында сайқымазақ болып жатқанын түсінде де көрмеген. Оның абыройы бүкіл әлемнің алдында тапталды. Жаз айлары азды көпті қалыпты жағдайда өтті. Оған тіс пастасы, щетка, шаңсорғыш, үрлемелі шеңбер берілді. Алтағамнан қарбыз, күріш, смузи және маринатталған кәді. Алтамыздың аяғында ол 2 апта бойы ештеңе алмады. Қатты қиналған Насубиді көрген шоу ұйымдастырушылары оған сыйлық жасауды шешті. Бірақ продюсерлер бұның өзін Насубиді мазақ қылу арқылы өткізді. Оны түнде оятып, көзін байлап, ұзақ уақыт бір жаққа алып барып, қайыққа отырғызды және ештеңе айтпады. Ол бастапқыда жер сілкінісі басталды деп ойлаған. Содан кейін олар аралға тап болды. Оған кәуап пісіруге арналған пеш, оттық, ет және үрлемелі шеңбер қалдырылды. Мұның бәрін ол саяхатқа шықпас бұрын жеңіп алған болатын. Қуанышы қойынына сыймаған Насуби бірінші кезекте теңізге қарай жүгірді. Жоқ, ол шомылмады. Ол теңіз суын ішті. Насуби жай ғана тұздың дәмін татқысы келді. Себебі ол ұзақ уақыт бойы тұзды ештеңе жеген жоқ. Содан кейін ол жақсы уақыт өткізді. Аралды аздап серуендеп, теңіз өнімдерін тауып, оларды жеді. Қатты қуанышты болды. Күн шуағына қыздырынып, көп шомылады. Яғни ол физикалық және психикалық тұрғыдан демалды. Қабырғалар оған қысым жасамады. Әдеттегі өлі тыныштық теңіз дыбысымен сұйытылды. Насуби ақыл ой мен физикалық денсаулығын азды көпті болсын толықтырды. Содан кейін жоба жетекшілері не істегенін білесіз бе? Ережеге сәйкес, ол мұнда қалағанша демалса болады. Бірақ ол демалып жатқанда пәтерге келген ұтыстарды ешкім қабылдамайды. Яғни, егер оған керемет заттар келсе, ол оны ала алмайды және жалпы есепке қосылмайды. Салдарынан Насубидің көңілі түсіп, 4 қабырғада тұруға қайта кетті. Міне осылай оның демалысы аяқталды. Содан кейін оның жеңісінің көп бөлігі қағаз түрінде болды. Мысалы, Space Girl концертіне билет, студенттерге арналған жарнама, автодыбыстық журнал, тегін ағылшын тілі сабақтары, Мисс Хирошидің тағы бір суреті, дисктер жиынтығы, бірнеше кассета. Содан кейін ол қайтадан жаңа бөлмеге көшті. Себебі олардың пәтері тағы да табылды. Жаңа жерде Насубидің жолы болды. Оған шынымен де дәмді нәрсе берілді. Чипсы, жемістер және крап. Сондай-ақ ол VHS ойнатқыш ұтып алды. Оның теледидары және кассеталары болғанын ескерсек, Насубидің қуанышында шек болған жоқ. Бірақ Насубиді мазақ қылмай осындай керемет дүниені беруші ме еді. Оған берілген кассеталарда велоспорттан Жапонияның 51-ші чемпионатының видеосы және қолтықтың жағымсыз иісін қалай кетіруге болатындығы туралы бейнелер. Бірақ Насуби соның өзіне қуанды. Теледидарда сурет қозғалып, дыбыс шықты. Өлі тыныштықты жоятын жалғыз нәрсе. Ол теледидарды соңғы рет 9 ай бұрын көрген. Әрине қолтықтың иісін кетіру туралы нұсқаулық жақсы. Бірақ PlayStation 1 одан да жақсы. PlayStation ұтқан Насубидің қуанышын сипаттайтын сөздер жоқ. Енді ол бос уақытын қызықты өткізе алады. 98-ші жыл үшін бұл керемет демалыс. Ол кездің өзінде PlayStation 1-де көптеген таңғажайып ойындар бар. Silent Hill, Metal Gear, Resident Evil 2, Final Fantasy. Бұл кішкентай қорап, тұтқын рөлін, демалушы рөліне ауыстыра алады. Оның бірінші айда ойын дискісін ұтып алғаны естеріңізде шығар. Бірақ әрине мұндай керемет уақыт өткізу әдісін оған ешкім жайдан жай бермейді. Ол қандай ойын жеңгенін білесіз бе? Пойыз жайлы ойын. Ол ойында не істеу керек? Виртуалды пойыз бен виртуалды рельстер арқылы жүру керек. Насуби осындай іш пыстырарлық ойынды 4 күн бойы ойнаған. 4 күн бойы ол ойыннан шынайы ләззат алды. Егер сіз адамзат тарихындағы ең алғашқы ойын стримері қандай болды деп ойласаңыз, ол осындай болған. Бірақ стримердің өзі стример екенін білмеді. Ол бұл ойынды көп ойнағаны соншалық, соңында өз-өзіне ойын ойнауға тыйым салады. Себебі ол ертерек ұтыстарды ұтып, бұл жерден құтылуы қажет. Сондай-ақ бұл айды сәтті деп санауға болады. Желтоқсан айы бұл оқиғаның маңызды нүктесі. Өйткені ол алғаш рет ыдыс аяқ алды. Есіңізде болса, ол 11 ай бойы тамағын сәкеден қалған ыдыста пісірді. Бірақ ең маңызды тауар – көлік дөңгелегі. Бір жағынан тұрмыста бұл нәрсе пайдасыз, ал екінші жағынан дөңгелек қымбат. Және соның арқасында ол көптен күткен 1 миллион енді жинады. Тағы айта кететін жағдай – ол тауарларды алғанымен құнын білмеді. Және 1 миллионға дейін қанша қалғанын мүлдем түсінбеді. Соған қарамастан ол керекті соманы жинайды. Және оның азаптауы ақыры аяқталды. Бірақ сіз продюсерлер гүл алып шығып, оны жай ғана құттықтап, үйіне шығарып салды деп ойламайтын шығарсыз. Оны тағы да түн ортасында ұшумен оятты. Ақыры оған киімдері берілді. Ол киініп, бірақ сәлден соң қайтадан шешінді.
Насуби осынчама уақыттың ішінде киім киюден жатырқап қалған. Киім оған ыңғайсыз. Сосын оған тамақ беріліп, астанып болған соң көзі байланды. Сіз бір нәрсенің дұрыс емес екенін сезіп тұрған шығарсыз, ә? Насуби көзін ашқанда Жапонияны емес, оңтүстік Кореяны көрді. Онда ол кез келген тамақты қалағанша жей алды. Қарны тойған Насуби ойын-сауық саябағына барып серуендеді. Кешке базарға барып кимчи толған бөшке сатып алады. Күн батарда оның көзі жұмылып, таксиге отырғызылды. Насуби көзін ашса қайтадан кішкентай бөлмеде отыр. Бөлмеде баяғыдай үстел, ойын билеттері, журнал және Корей-Жапон сөздігі бар. Продюсерлер оған, Кореяда да сыйлықтар бар. Бұл елде сыйлықтармен өмір сүруге болатындығын білу керек деп айтты. Не деген айуандық, е? Олар Насубидің шыдамы шегіне жеткенін білді. Ол айыппұлдарға қарамастан шоуды тастап кете алатынын түсінді. Сондықтан ол қаша алмайтындай жағдай жасап, шет елге апарды. Дегенмен бұл жолы 1 миллион иен деген шарт қойылмады. Жапонияға билет құны 46 мың иен. Міне осы соманы ұту қажет. Бұл шоуды ешкім аяқтағысы келмеді. Себебі шоу көп ақша алып келеді. Ал Насуби халыққа ұнайды. Кореяда Насуби бастапқыда қажетсіз заттар ұтты. Бақытына орай оның кимчи толы ыдысы бар. Содан кейін ол теледидар, банан, кимчи және тағы басқа сыйлықтар ұта бастаған. Қажетті сома тез жиналады. Оны бірден үйге жіберді деп ойлайсыз ба? Әрине жоқ. Продюсерлер оған, сен эконом класспен емес, бизнес класспен қайтуға лайықтысың. Ал оның құны 57 мың иен. Сен соны жина деп айтты. Сондықтан ол 30 билеттерін толтыруды жалғастырады. Қажетті сома қайтадан жиналды. Енді үйге қайта ма? Әрине. Бірақ бизнес класс емес, бірінші класспен қайту керек. Ал билет 81 мың иен. Тағы да бәрі қайтадан басталды. Бұл жолы ол дәмді тағамдар ұтты. Сиыр қабырғасы, тірі 8 аяқ. Жеуге болмайтындардың ішінде бамбук қылыш, фото жиектеме және доп. Сомма жиналды. Бірақ күте тұрыңыз. Ақша барды Жапонияға қайтпай, Парижге барған дұрыс емес пе? Менің түсінуімше, олар Жапонияға ұшпаудың жаңа себептерін тауып, билеттің құнын әр уақытта көтеруді жоспарлаған. Бірақ Насуби продюсерлермен сөйлесіп, енді бұлай өмір сүре алмайтынын және үйге оралғысы келетінін айтты. Ол физикалық тұрғыдан ойын билеттерін толтыра алмады. Тырнақтары қатты өсіп, шашы көзіне түсті. Шашын жинау үшін ол ұтып алған қолданылған іш киімнің резинкесін қолданған. Тек осыдан кейін ғана Насуби үйіне жіберілді. Бұл жолда ерекше ештеңе жоқ. Түн ортасында оятылып, киім киіп, көзін жұмып, ұшаққа отырғызылды. Бұл оқиға Насубидің арнамысын таптаусыз аяқталады деп ойлайсыз ба? Әрине жоқ. Көзін ашса сол баяғы бөлме. Стөл, камера және ойын билеттері. Ол саналы түрде үстіндегі киімін шешті. Содан кейін бөлменің қабырғалары құлап, жалаңаш Насуби мыңдаған көрермендердің алдында отырды. Насубидің қатты абдырап қалғанын айту орынсыз шығар. Дәл осы уақытта Насубидің жанына жүргізуші келіп, оның бүкіл елге атақты екенін және таспалары 24-те 7 теледидардан тікелей эфирде көрсетілгенін, күнделікте жазған сөздері кітап болып басып шығарылғанын хабарлады. Оның түрлі тағамдарға деген реакциялары жарнамаға айналған. Ол 1,5 жылын қамауда, жалғыздықта және аштықта өткізді. Ал шоу аяқталғанда оған барлық шындық айтылып, бүкіл елге сайқымазақ болғаны белгілі болды. Насуби шындықты білген кезде қандай сұмдық күйде болғанын түсіну үшін мен тағы бір нәрсені айтайын. Бейненің басында мен сіздің назарыңызды Насубидің тәрбиесіне аудардым. Оны тәрбиелеген әкесі полицияда жұмыс істеген және жас жігіттің әзілкеш болуына қарсы еді. Әкесінің пікірін өзгерту үшін оған көп уақыт қажет болды. Әкесі соңында баласының арманына келісімін беріп, бір ғана талап қойды. Сен адамды қалай қаласаң да күлдір, бірақ ешқашан жұрттың алдында күлкісін шешінбе. Енді өмірінің 1,5 жылын жалаңаш өткізген адамның бетіне қараңыз. Ол қазірдің өзінде мыңдаған адамның алдында жалаңаш отыр. Әкесінің жалғыз өтінішін орындай алмаған жігіт үшін сұмдық соққы. Міне осылайша бұл шоудың тарихы аяқталды. Бірақ бұл Насуби үшін бәрі аяқталды дегенді білдірмейді. Әрине ол ақша алды. Уәде етілген даңқын да алды. Бірақ бұндай даңқ кімге керек? Ол үнемі әртүрлі бағдарламаларға жынды адам ретінде шақырылды. Сондықтан ол барлық ұсыныстардан бас тартқан. Оның әзілкеш болуға деген талпынысы да сәтсіз аяқталды. Өйткені ол шоудан кейін алғашқы айларда адаммен сөйлесе де алмаған. Киімнің өзіне үйрену үшін 1 жыл қажет болды. 1 жыл бойы ол өз бөлмесінен шыға алмады. Айта кету керек, Насуби ерік жігері мықты адам. Ол психикалық ауруларын жеңіп қана қоймай, кинода бірнеше рөлдерді ойнаған. Өзінің театр мектебін ашты. Ал қазір туған қаласы Фукусимаға қайырымдылық жасайды. Теледидарда шоу жүргізеді. Жақында Тамаоки Эверестке көтерілді. Басынан өткен сұмдықтарға қарамастан, ол өзін жақсы сезінеді және басқаларға көмектеседі. Ал продюсерлер мен осы жобаға жауапты адамдар туралы не деуге болады? Ешкім жауапкершілікті мойнына алмады.
ешкім кінәсін мойындамады. Бірақ 10 жылдан кейін олар Тамаокиден кешірім сұрады. Ал кең жүректі Тамаоки барлығын кешіргені туралы айтты. Міне осылайша біздің қызықты оқиғамыз соңына жетті. Сіздерге осы деректер, осы оқиға қызықты болды деген ойдамын. Егер расымен де барлығы ұнаған болса, лөпіл басып, арнаға жазылып қолдау көрсетіңіздер. Өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Сіздермен бірге болған сол баяғы Шакамуро. Келесі шығарылымдарда кездескенше, қош сау болыңыздар.